Бірінші мамыр Ольга нам үшін ерекше мейрам. Ол корейлердің Қазақстанға күштеп көшілген өз көзімен көріп қиындығын бастан кешкен. Қазақ халқының арқасында алты бірдей бауыры аман қалған. Ардагер ана жасы келсе де қол қусырып қарап отырған жоқ. Қазақстандағы корейлер қауымдастығының белсенді мүшесі. Бірнеше тілде ән айтатын әжеміз жайында тілшіміз Владислав Цой әңгімелейді. Ольга Лазаревна нам шубелеріне Қазақстанға қалай келгенін әңгімелеп отыр. 1937 жылы ол 2 жаста болды. Бірақ ата-анасынан жергілікті тұрғындардың кәрестерді аштықтан қалай құтқарған туралы естіді. Ольга Лазаревна Екатеринбургтегі университетті бітіріп, Қызылорда университеті мен политехникалық колледжінде 42 жыл саяси экономия пәнінен сабақ берді. Құрметті ұстаз Ольга нам 2 бала, 7 немере және 7 шөбере сүйіп отыр. Мне было 2 года. Біз бірнеше ай бойы жүк вагондарында болдық, Қазақстанға келдік, қатты аштық заман болды. Бірақ қазақтар кәрістердің аман қалуына көмектесті. Бір үзім нанымен бөлісті. Сондықтан кәрістер Қазақстанға, қазақ халқына алғысын білдіреді. Ольга Лазаревна Хальмани әжелер Корей хорының мүшесі және әлі күнге дейін бірнеше тілде ән айтады. Ете сақтау қабілеті жоғары кейуанаға көпшілік таңғалады. Ольга Лазаревнаның немересі Михаил 5 жылдан бері оңтүстік Кореяда тұрады. Мұнда ол Қазақстан мен басқа да ТМД елдерінен келген мыңға жуық мигранттың басын біріктірді. Михаил құрылысшылар қауымының басқарды. Оның бірлестігі шетелдіктерге, соның ішінде Қазақстаннан келген жұмысшыларға 2 қолға 1 күрек табуға көмектеседі. Сондай-ақ олардың құқықтарын қорғайды. Казахстан очень важен. Казахстан бүкіл әлем үшін өте маңызды. Біз қазақпыз, қайсар мінезіміз бар. Біз өмірдің барлық қиыншылықтарынан оңай өтеміз. Қазақстанды сағындым. Өйткені қазақтардың көңілдері ашық келеді. Маған Кореяда тілдесу жетіспейді. Сондықтан біздің басымыз осындай ұйымдарда бірігеді. Осыдан 2 жыл бұрын Кореяда Михаил үшін туған жерін еске түсіретін жер пайда болды. Бұл сүйегі Қызылордадан әкелінген Хомбомдо батырдың мазары. Осы оқиғаның арқасында миллиондаған оңтүстік кореялықтар ұлы қолбасшының Қазақстанда қайтыс болғанын, сол жерде оның атына көше берілгенін және сол елде 120-дан астам этнос өкілдері бірге тұратынын білді. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея.